Ертіс өңірінің дәрігерлері тәуелсіздік жылдары қол жеткізген мол табыстармен мақтаналады. Солардың ішінде медицинаның маңызды салаларының бірі онкологиялық қызметтің қарқынды дамуы. 30 жыл ішінде қатерлі ісіктерді дер кезінде анықтап, заманауи тәсілдер қолданысқа енгізілді, ал емдеу мен диагностика халықаралық стандарттарға теңестірілді. Нәтижесінде жыл сайын мыңдаған адам қауіпті дерттен айығып жатыр. Саладағы өзге де жетістіктер туралы Ақмарал Есімханова айтып берсін. Қарымова 29 жылдық тәжірибесі бар маман Екібастұз медициналық училищесін тәмамдағаннан бері онкологиялық диспансерде еңбек етуде. Радиология бөліміндегі заманауи құрал-жабдықтарды меңгеріп, әріптестерімен бірге науқастардың өміріне араша болуда. На сегодняшний день у нас в отделении 50 человек сотрудников. Бөлімшемізде 50 маман еңбек етеді. Дәрігерлер, медициналық инженерлер, радиологтар, медбикелер, әрқайсысы өзінің шебері, біліктіліктері жоғары. Бүгінде заманауи құралдармен жұмыс істейміз. Сәулелі терапияның алдыңғы қатарлы технологияларын меңгердік. Осылайша ауруға шалдыққан адамдарға дер кезінде көмек көрсетеміз. Тәуелсіздік жылдары қатерлі ісіктерді емдеу саласында білікті кадрлар шоғыры қалыптасты. Биыл Павлодар облысының онкологиялық қызметіне 70 жыл. Осы уақыт аралығында мамандар талапқа сай келмейтін ғимаратта жұмыс істеуге мәжбүр болды. Тәуелсіздік жылдардағы басты жетістіктердің бірі жаңа диспансер. 200 орындық емхана, күндізгі және тәулік бойғы стационар, операциялық радиологиялық блоктар, барлығы 15 корпус. Нысан бұрынғы диспансерден 4 есе үлкен. Осыдан бір жыл бұрын қатерлі ісік 2400 адамнан анықталса, қазір 2000-нан аспайды. Биыл 70 адамнан ісік анықталды. Қуантарлығы патологиялардың барлығы ерте кезеңде белгілі болды. Осында жатқаныма 10-ші күн сүт безінің ісігі анықталды. Бақытыма орай дер кезінде байқалды. Операциядан соң жағдайым жақсы, еш жерім ауырмайды. Дәрігерлерге алғысым шексіз. Онколог дәрігерлер сәулелі терапияның көмегімен көлемі 1 сантиметрден аспайтын ісікті де анықтайды. Жерлі күзеткіштің көмегімен ағзаның өзге бөлшектері зиянды сәулелерден қорғалады. Айта кетейік, үдеткіш қатерлі ісіктерді емдеудің алтын стандарты. Тәуелсіздік жылдарда аз инвазивті, яғни денені кеспей-ақ жасалатын операциялар қатары артты. Бүгінде олардың үлесі 45%-тен асады. 10 жыл бұрын ауруханаға келген әр 5-ші адамның қатерлі ісігі асқынып кетсе, бүгінгі көрсеткіш 2 есеге азайды, яғни ерте диагностика деңгейі артты. 10 жыл бұрын есебімізде 8000 адам тұрса, бүгінгі көрсеткіш 12000 адам. Демек, ауру ерте анықталып, ерте емделеді. Осылайша өмірлерін ұзартып, сапалы ем алу мүмкіндігіне ие. Бұл дер кезінде жүргізілген скринингтік тексерулердің нәтижесі. Жыл басынан бері обырдың 3 түрі бойынша 100 мыңнан астам зерттеу жүргізілген. Мамандардың мәліметінше, 10 жыл бұрын 1 жылда 4000 адам емделіп шықса, бүгінде 6300-ден астам науқас сырқаттан айықты. Демек, ауруды жеңуге болады. Ақмарал Есімханова және Марат Игаликов, Хабар 24, Павлодар.